Қарағанды облысындағы киелі мекеннің бірі Бектау ата маңын қазып тастағандар топырақты қалпына келтіруге асығар емес. Екі жыл бұрын мердігерлер ол жердің құмы мен тасын жол құрылысына пайдаланған. Соның кесірінен жайылым тарылып, су жиналған шұңқырларға мал түсіп жатыр дейді жергілікті тұрғындар. Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы сөз алады. Қарағанды мен Балқаш арасындағы автобанды салған кезде дәл осы жердің тасын пайдаланған. Бұл Бектау атаның баурайы. Құрылысшылар қаншама жерді қазып, осылай ашық тастап кеткен. Нәтижесінде табиғатқа қаншама зиян келді дейді тұрғындар. Бұлақ сулары тартылып, жайылымдық жер тарылған. Ал бұл маңда қазір 50-ден астам шаруа қожалығы мал өсіріп отыр екен. Зырбайт етті. Сол қаншама тауларда сулар болатын. Солардың барлығы жоғалып, сол мал жанымызға барлығы зиянды болып отыр. Жайылымымыз кішкене аз. Мынау көп жерлерді кішкене жазық жерлерді қазып тастап отыр. Малымыз түсіп кетеді. Су мына жерге су толады кейде. Батпак изилип атыр. Бираз мал өлдү. Жол салуучу мердигер компаниялар 2019-2020 жылдар аралыгында бул маңдан тас пен топурак тасыган. Ол үчүн заңдык кужаттары бар. Бирок калпына келтирүү жумуштарын тек 2022 жылга калдырган. Я сама лично созвонилась с директором. Қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуі тиіс. Фирманың басшысымен жуырда телефон арқылы сөйлестім. Олар 2-90-да бұл жұмысты бастау керек еді. Міне сәуір өтті. Әлі тоқтап тұр. Енді 2 ай күтеміз. Егер кіріспесе шара қолданамыз. Біз де фирманың басшысымен телефон арқылы тілдесіп, ақпарат беруін сұрап едік, сұхбат беруден бас тартты. Ал табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының мамандары қалпына келтіру жұмыстарын жылдың соңына дейін аяқтаса болды дейді. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан.